шаруа жоқ. Оның өмірі мен шығармашылығы біздің ғана емес, күллі әлем халықтарының жүрегінде екені анық. Оймажан жіпке тізген ақынды білеміз десек те, оның жүрегіне тереңнен бойлай алдық па екен? Ендеше алдағы уақытта ақын әлеміне бір ен көрейік. Абайдың дүниеге келуі турасында ел аузынан жеткен ең көне әңгімелердің бірі Абай туарда әкесі Құнанбайдың түс көруі. Құнанбайдың түсіне 18 ғасырда өмір сүрген, тобықты руынан шыққан қазақтың кемеңгер биі Әнет баба кіріп, Ибрахим деп қана пайғамбардың атын атап аян беріп ғайып болады. Ой, айналайын, бәрекелді балаларым, айналайын. Аман есенсіздер ме? Амансың ба, айналайын. Баланың бауы берік, ғұмыры ұзақ болсын. Мен айтқаның кесін, айналайын. Сіздерге Құнекең қамдансын деп сәлем айтты. Бүгін молда шақырып, азан айттырып, нәрестеге Ибрахим деген ат бермекші дейді. Ибрахим? Ябайым, атқа тоқым жабайын, тыста жүрген анаңды қайдан іздеп аутабын. Әлді, Ұлжан! Мұна баланың еметі уағы боп қалды ғой деймін. Алшы. Құнанбай. Жүріңдер, бар бамандасып көлейік. Бүрейік. Ассаламағалейкум. Бар бол, балам. Антұрғанның баласының сәлеміне қаласың. Бізді көрсең, барып сәлем бер деп үйреткен әкең бе, әлде өзің біліп беріп тұрмысың сәлемді? Үйретінде емес, өзіңізді әдей танып, амандасайын, батаңызды алайын дедім. Жетпегірдің баласына не деп бата беруші едік? Әй, Байсал, түсіп. Сендер бата бермейм деген мен болайын деп тұрған бала екен. Азырақ аял қылыңдар. 300-дің алды бол. Іздегенің ақиқат, көтергенің әділеттің туы болсын. Еліңнің жүгімен арқаң жауыр болсын. О жаратқан ием, жалғызақ, осы балаға әкесінің мінезін бере көрме. Аумин. Біздің аудандық орталық кітапхана кең көлемде Абай мұрасы халық қазынасы атты кітап көрмесін ұйымдастырып отыр. Мына жерде Абай Құнанбаевтың өзінің өлеңдері, қара сөздері, аудармалары жинақталған. Мына бөлімде Абай туралы абайтану кітаптары, Абай туралы естеліктер, біздің Қазақстан ақын жазушыларының, орыс ғалым, философ, ойшылдардың барлық кітаптары жинақталып қойылған. Мына жерде Абай Құнанбаевтың фото галереясымен танысуға болады. Бірінші фото галереясында Абай Құнанбаев ұлы Тұрағұл және Ақылбекпен түскен. Біздің әйгілі суретші Қастеевтің 1968 жылғы салған жас Абай деген портрет екен, суреті салынған. Мына жерде бізде осы баспасөз беттеріне жинақталған материалдар. Абай мына жерде қаламгер орыс достары бар, және шәкірттері, Шәкәрім, және өзінің қаламгер достасы Лев Толстой мен Пушкин. Осылардың біраз аудармаларын аударған екен. Би өлеңі.
Алифтек айюзіңе ғибрат еттім, бейбәләй дертіңе ниспат еттім. Титілімнен шығарып түрлі әбият, сисанай мәтхия құрмат еттім. Жем жамалың қандаяқ рузимаған, хи-халилік таппадым жаным санан, хи-халайық мен емес барынты зияр, дәл-дариға ғишығы оты бермес аман. Абай десек, ойымызға ең алдымен Мұхтар Әуезов жазған Абай жолы романы оралады. Десек те бұл кітап советтік цензураға ұшырап, кеңестік идеологияға байланысты 4 рет өңделген. Тұңғыш елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев «Болашаққа бағдар рухани жаңғыру» атты мақаласында қоғамдық сананы қайта түлетудің маңыздылығы туралы айтты. Ұлттық сананы сақтау және оны заман талабына сай бейімдеу мемлекеттік маңызы бар мәселеге айналды. Өйткені сананы жаңғырту арқылы 21 ғасырда еліміздің тың серпінмен дамуына жол ашамыз. Осы орайда Абай мұрасын тигізер пайдасы зор деп есептеймін. Ұлы ақынның шығармалары бүгінгі күнге дейін өзектілігін жоғалтқан жоқ. Абайдың ой тұжырымдары баршамызға қашанда рухани азық болады. Сондықтан ұлтымызды жаңғырту үстінде оның еңбектерін басшылыққа алып, ұтымды пайдалану жайын тағы бір мәрте ой елегінен өткізген жөн деп есептеймін. Абайдың 175 жылдық мерейтойына арналған үлкен іс-шара өткізілді мектебімізде. Іс-шарамыздың тақырыбы әлем таныған Абай тақырыбында өткізілді. Алғашқы күнінде ел президенті Қасым-Жомарт Тоқаевтың Қазақстан және Абай тақырыбындағы баяндамасы әрбір тараулар бойынша таныстырылды. Сондай-ақ іс-шарамыздың арғы жағы Абайдың балалық шағынан көрініс қоюмен басталды. Бұдан кейінгі күндерде оқушылардың ақын шығармашылығына деген сүйіспеншілігін таныта отырып мәнерлеп оқу мысалдарынан көріністер қою өз кезегінде орын алып отырды. Жалпы 10 күндіктің барысында оқушылар өздерінің Абай атамыздың шығармаларын сүйіп оқитындығын, оған деген қызығушылығын, одан өздеріне тәлім тәрбиелік алатын мағыналы сөздер тапқандығының әрбір іс-шарада көрініс тауып отырды. Сонымен 10 күндігіміздің соңғы кезеңінде Абай шығармашылығына арналған зияткерлік сайыста оқушылар аса ықпалды өздерінің білімдерін саралай білді. Жалпы осы апта 10 күндік барысында байқағанымыз оқушылардың Абай шығармашылығына деген оң көзқарастарының танылғандығын байқадық. Ақын шығармашылығы балаларды тәрбиелеуде, одан тағылымдық, тәлімдік, үлкен мағына алатындығын балаларымыз түсінді. Ары қарай болашақта өздерінің өмір жолдарында пайдалануға үлкен зор ықпалдары бар екендігін түсіне білді. Шенің орталығындағы нөмір 45-ші октябрьдің 14 жылдығы атындағы Қазақ орта мектебінде оқығанмын. Сол кезде бізге әдебиет сабағынан дәріс беретін Ысқақова Шәкен деген апайымыз болды. Өзі бір аяғы кемістеу балдақпен тұратын. Үнемі сабақтың басынан аяғына дейін айтатыны Абай туралы. Абай салған әдебиеттен деп басталатын сабақ. Міне сол арқылы біз Абайды бізге қызықтырған осы кісінің еңбегі болды. Содан әдебиетті жақсы көрдік. Сөйтіп біз сол мектепті 1964 жылы бітірдік. Жоғары оқу орындарына менімен оқыған балалардың 78 баланың тең жартысы әдебиетті жақсы көрді. Қызылорданың, Шымкенттің, Алматының жоғары оқу орындарына оқуға түсті. Әдебиетті жақсы көрдік бала кезден. Көп әдеби кітаптарды оқыдық.
сөйтіп абай арқылы біз өмірге жолдама алдық. Қазіргі жастарға беретін тәрбиесі абай. Өткенде де мен бір жерде айтқанмын, абай терең, абай мұхит, абай мықты, барлығында айттым. Сонда атақты Әуезов абайды әлемге таныту үшін Абай жолы романын бастап жазды. Сонда Мұхаңнан сұраған кезде Мұхтар аға айтқан екен, абай терең, мұхит дегенмен оның бетіндегі тек қана біз қаймақты қалқып, шөмішпен бір-екі шөміш қана алып қалдық. Әлі зерттелмеген мұхиттың түбінде қалған алтындары мен күмістері жатыр. Келешек ұрпақ соны пайдаланса деп ойлаймыз деген екен. Қазіргі абай шығармалары бұл күндерде барлық жердегі, барлық шет мемлекеттерге сол өздерінің тілдеріне аударылып беріліп жатыр. Енді сол шығармалар арқылы ол елдің балалары, жастары абайды жете таниды деп білем. Абай арқылы қазір бізге кешегі январ айында болған президентіміз Тоқаев жолдастың абайдың 175 жылдығын өткізу керек. 21 ғасыр абай жылы деп аталсын деп, абай ғасыры деп аталсын деп айтуының өзі дүниесінің мақұлдаған деп есептеймін. Бізге жан-жақтан көптеген хаттар келіп жатыр, жастардан үндеу келіп жатыр, шетелдерден абай шығармаларымен енді жете танысып жатыр. Әлде де осы абай арқылы біз қазақты бүкіл елге, бүкіл әлемге танытамыз деген ойдамыз. Оған жастар қосылып жатса, игі жақсы болар еді. Біз әлде де абайдың шығармаларын жетпегендерін жеткізіп, оқылмағандарын оқытып, әлемнің 7 тіліне қазір аударылып жатыр. Индия, француз, ағылшын, норвег тілдеріне, швед тілдеріне, көптеген тілдердің барлығына аударылып жатыр шығармалар. Сол арқылы жастарды тәрбиелейміз. Жастар оны қуанып қарсы. Ақын жаны өлеңмен жақсы іске шақырғаны, халықтың сөзін сөйлеп шындық айтқан, ұмытылмас ешқашан ақын жаны. Әр өлеңі шариғат Құранға бай, тағылым ала алмайсың бұдан қалай. Тамырын тереңдеткен абай тілін, менің халқым сөйлесін шұбарламай. Қара сөз, қара өлең мұра қалды, жазды ғой сол заманды сынағанды. Мақтанар әлемге де абай ата, жырыма қостым дайым ұлы адамды. Балаби елді мекеніндегі нөмір 50-ші Абай атындағы орта мектебінің тарихы тереңде жатыр. Сонау 1928 жылы колхоздастыру кезеңінде сол мектеп алғаш жұмыс істей бастаған. Одан кейін мектеп сол жылдары бастауыш мектеп болып жұмыс істесе, 1954 жылы ұлы Абай Құнанбаевтың 110 жылдығы мерекесіне орай 1954-55 оқу жылында мектебіміз Абай атын иемденді. Сол жылдан бері біз биыл 65 жыл сол Абай атын иеленіп, сол мектеп үлкен нәтижелі жұмыстар жасалып жатыр. Ауданымыздағы іргелі мектеп. Қазір 1915 жылы жаңа заманауи үлгідегі жаңа мектеп ғимаратына қоныстандық 9 орындық. Абайдың атын даңқын шығару мақсатында бұл мектепте жұмыстар, керемет жұмыстар, ғылыми жұмыстармен айналысатын оқушыларымыз бар. Мектептің оқушыларынан құралған және ұстаздарынан құралған үлкен хор ұжымы бар. Спорт
үлкен спорттан үлкен жетістіктерге жеткен алдымыз біздің халықаралық дәрежеде спорт шеберлері шығып жатыр мектебімізден түлектеріміз. Әлем чемпиондары шығып жатыр. Сондай бір үлкен іргелі мектеп аудандағы. Біз енді биыл абай жылының 1175 жылдығына орай мектепте де үлкен іс-шаралар ұйымдастырылды. Жалпы абай поэзиясы бұл біздің қазақ халқының ұлттық мақтанышы деп білемін. Асыл сөзді іздесең, абайды оқы ерінбе, адамдықты көздесең, жаттап тоқы көңілге деп Сұлтанмахмұт Торайғыров айтып өткендей, абай шығармалары менің ойымша тұнып тұрған тәрбие көзі. Осы 2020 жылғы қаңтар айында Қазақстан Республикасының мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы абай және 21-ші ғасырда Қазақстан атты мақаласында қазақ халқының ұлттық мақтанышы, ұлы ақын, аудармашы, композитор, қазақ жазба әдебиетінің негізін салушы, осы Абай Құнанбайұлының 175 жылдығына орай тек той тойлап қана емес, біздің қазақ халқының рухани жан дүниесінің байуына үлес қосатын шараларды көбірек өткізу қажеттігін назарға алды. Бұл деген сөз жалпы өткізілетін шаралардың әрбір қазақ халқының санасына әсер ету керек дегенді. Өздері жалпы бәріміз білеміз, 2017 жылы Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаев Әбішұлы болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласында ең бірінші біз мақсатқа жету үшін сананы жетілдіру керек деді. Әрине сананы жетілдіруде абай шығармаларының өте үлесі зор деді. Қарымды қаламгер Мұхтар Әуезов абайдың өмірі мен шығармашылығын зерттей келе бүкіл әлемге танылған 4 томдық Абай жолы романын жазып шықты. Десе де Әуезов абайдың жүрегіне тереңнен бойлай алмадым, тек оның терең мұхитының бетінен шөмішпен қалқып қана іше алдым деп абайды толық аша алмаған айтып қынжылады. Сондықтан абай біз үшін де үлкен ашылмаған сыр